Я бүгін кешкі сағат 7-13 минут қалғанда радардан жоғалып кеткен ан 28 ұшағы санитарлық авиацияның EastWing әуе компаниясына тиесілі, борт номері А2807 әуе кемесі Алматыдан Шымкентке бағыт алған. Санитарлық бағыттағы ұшақ ішінде экипаждан өзге кімдер болған, бұл мәліметтер қазір анықталып жатыр. Бірер минуттардан кейін айтып береміз. Әуе апатынан қаза тапқан 5 бірдей азаматтың денесі табылып, жауапты мекемелер олардың толық аты жөндерін жариялады. Қайтыс болғандардың үшеуі EastWing әуе компаниясының қызметкері, ал екеуі жоғары санатты дәрігерлер екен. Әуе компаниясының хабарлауынша бортта ұшақ командирі Геннадий Ше, қосалқы ұшқыш Евгений Кутафин және авиатехник Пешебек Актамбаев болған. Әуе апатынан жоғары санатты акушер, гинеколог, акушерия, гинекология және перинатология ғылыми орталығының дәрігері Патсаев Талғат Анапияулы мен профессор, дәрігер, реаниматолог Артықбаев Жәнбек Төкенұлы көз жұмған.